Әрекетсіздік кезінде де заңсыз әрекеттер жасалған жағдайда да билік өкілеттіктерін жүзеге асырудың заңды белгіленген тәртібі бұзылады және жеке тұлғаның мүдделеріне нұқсан келтіреді. Осындай тәуекелдерді ескере отырып, мемлекет азаматты заңсыз әрекеттер мен шешімдер қаупінен барынша қорғау мақсатында өзара іс-қимыл рәсімдерін тұрақты түрде жаңғыртып, іс жүргізу заңнамасының тиімділігін арттырып отырады. 2021 жылғы әкімшілік рәсімдік процесстік кодекстің қабылданып, қолданысқа енгізілуінің өзі көп жайттардан хабар береді. Аталған кодекс мемлекеттік аппараттың құқықтық санасына түбегейлі өзгеріс енгізіп, азамат бәрін өзі дәлелдеуге тиіс деген түсініктен, егер азаматта мемлекеттік органдар шешімдерінің заңдылығына қатысты күмән туындаса, керісінше соның заңдылығын қатысты дәлелдеу мемлекеттік органның міндеті деген қағидатқа көшу мәжбүр етті.